Assalamu alaikum, hürmetli televizor kuruluşu dostlar. Aşık mikrofon atamasındağı kürsütümüzdün növbettegi sanın jene nazirinizde sunamız. Bərşeğinizdün xabarınız var. Son gırları memleketimizde insan qadır üçün prinsipi tikarında derlik barlıq taraularda keyin kulemli reformalar əmelge asırılmaqta. Elbette bunday reformaların əmeli nəticilerin bugün biz her bir aymaqta en şetki aullarda da kurumuzge boladı. Bir ғана мысал, Қарақалпақстанға соңғы жылдары тікелей президентіміздің бастамасымен айрықша этибар қаратылмақта. Өткен 2023 жылдың өзін алып қарайтын болсақ, тек қана Қарақалпақстан үшін президентіміздің 7 пәрмен һәм қарарларының қабыл етілгенлігі бүгін аймақ тұрмысының, яғни аймақта жасаушы барлық халықтың тұрмыс дәрежесінің көтерілуіне тікелей болмақта. Әлбетте, бұл бағдарда басланған игілікті бастамалар, жақсы әмелдер 2024-ші, яғни биылғы жылдары дауам етіп отырғандығы бұл бәршеміз үшін үлкен бір жаңалық. Атап айтатын болсақ, осы жылдың 9 февраль күні президентіміз Қарақалпақстан Республикасының комплекс социалық экономикалық рауаждандыру һәм халықтың бәндлігін тәмилеудің қосымша ілаждар хақындағы және бір тарихи қарарға қол қойған еді. Бұл қарар бойынша Қарақалпақстанда жасап отырған пұқараларға, сплермелерге, диқан һәм фермерлерге бір қатар жеңілдіктер, имканиятлар жаратып беріліп отырды. Біз бүгінгі көрсетуіміз давамында әйне осы қарар тикарында жатылған имканиятлар, жеңілдіктер хақында пұқараларымызға, халқымызға кеңірек мағлұмат беру мақсатында мінекей бір топар тарау қанегелерін мұрат еткенбіз, хамде бүгінгі көрсету давамында бүгінгі темамыз осы бағдарда болады. Демек, дәстүрлеп мен бүгінгі көрсетуіміздің меймандарымен таныстырып өтсем. Қайыпберген Убайдуллаев, Қарақалпақстан Республикасы Ауыл қожалығы министрінің бөлім басшылығы. Азат Айтжанов, Өзбекстан Республикасы Ауыл қожалығы министрлігі жанындағы агросанаат комплексінен қадағалау инспекциясы, Қарақалпақстан Республикасы басқармасының бөлім басшылығы. Жиенғали Жылқыбаев, мемлекеттік кадастрлар палатасы, Қарақалпақстан Республикасы басқармасының секторы басқан егесі. Жорабек Сабуров, Өзмиллибанктің Қарақалпақстан басқармасы бөлім басшылығы. Замир Тлеуниязов, Агробанк акционерлік коммерциялық банк, Қарақалпақстан Республикасы басқармасының бөлім басшылығы. Элиор Матниязов, Халық банкі, банк қызметтері орайы кіші бизнес бөлімі басшылығы. Қанат Азизов, бизнесті рауаждандыру банкінің кредит бөлімі басқан егесі. Ассаламу алейкум, студиямызға қош келіпсіз. Әлбетте, жоғарыда айтып өткеніміздей, сол Қарақалпақстан үшін қабыл етіліп отырған және бір тарихи мінекей қарар бүгінгі күнде көпшілікті қызықтырып отырды. Яғни бұл және қандай имканиятлар жаратып беріп отыр халқымызға және нелерді ұнам етеді деген сұраулар туылып отырды. Хош, дәстүрлі осы қарарда тикарынан біз білеміз ауыл қожалығы тарауында бірқатар жеңілдіктер беріліп отырды. Фермер, диқандарға, сонымен бірге бұқараларымызға да, сілермелерге де беріліп отырды. Бұл бойынша кеңірек бір түсінік берсеңіз. Қандай жаңалықтар бар, қандай имканиятлар жаратылып отырды? Дұрыс, ассаламу алейкум. Жақында ғана Өзбекстан Республикасының президентіміздің бұл Қарақалпақстан үшін бір үлкен жаңалық деп айтсақ болады. 66-шы жылы қарар қабыл етілді. Бұнда енді бір тоқтау өтетін болсам, Қарақалпақстан Республикасының социалдық экономикалық рауаждандыру. Енді бұл жерде әсіресе сплермерлерді, мінекей тадбіркарларды, әсіресе мына не фермер қожалықтарға, ауыл қожалығы тарауын рауждандыру бойынша көп қана нелерді жеңілдіктерді кіргізіп өткен да бұл жерде. Енді бір айтып өтетін болсақ, бұрынлары мінекей әдді техника диқанның қол қанаты дейміз ғой. Техникасы ешнәрсе болмайды. Бұл жерде айтып қойыпты, Қарақалпақстан Республикасына бұрынлары мысалы лизингтен, мысалы кредиттен болсын, лизингтен болсын алатын болсақ, 5 жылға дейін техникаларды лизингке алатын едік. Алдынан және бұның 30% төлейтін едік та, фермер 5 жыл еді техниканы алу мүддеті. Енді бұл қарарда пайызы 10%-дан 10 жылға. Бұл фермерлер мен диқандар үшін бір үлкен жаңалық, жетістік деп айтсақ болады та. Бұнда енді жаңа айтып өткенде жоғарыда алдынан төлемі бар, алдынан мысалы төлейтін болса, техниканы сатып алатын болса фермер 30% төлейтін еді. 30%. Бұл да қарар бойынша 30% емес, 5% алдынан техниканың общий несінің суммасының 5% төлейді, жәмі суммасының. Бұнда қалған 20% жаңағыдай субсидия есебінен өзі сатып алатын қарқана қайтылады да, ол мемлекеттің өзінен. Енді мына жылдан жылға судың тамтарышылығына есеп қалғанда жерлерді лазерлі тегістілеу. Лазерлі тегістілеу дейміз. Бұл лазерлі тегістілегенде
жерден лазердин пайдасы тым күчлүү. Буну лазер менен тегиселген фермерлерим жакшы билет, дыйканларыбыз. Буну азыр кызыгып лазерлик планировщик алып келип атырды, басабыз тегиселеп атыр. Энди бул сууду үнөмлөйдү, бирнеше эсеге. Но, энди бул сууду үнөмлөйдү. 10-15% сууду үнөмлөйдү. И мына хасылдарлыкты 5-10% асырады. Бул себеп мына тегиселген жерде суумуз бир тегиз сугарылады. Атызларыбыз и дәлимиз бир тегиз алынады. Енді бұл тегіслеу менде бір аңсат жұмыс емес, тегіслеу жерлерде бұл фермерлердің арасқоты бір гектарға 4-5 айрым жерлерде 6 миллион сомға шейін кетіп қалатыпты. Бір гектарды тегіслеу 6 миллион сом. Бұрылары 6 миллион сомға шейін кетіп қалатыпты. Айзан сәлдәркен жанылғын есеп қаламыз, оны техниканың қызметін есеп қаламыз өрде. Енді өз есебінен тегіслеп отқанларымыз 3-4 миллион сом өрге жанылғы бәрібір арасқоты болып отырыпты да сондай. Şanlar yine de hazır. Bunda kararda kusurlu ortak koydu verdi. Tekstilin cirdin, tekstilin cirge. Hektarına 1 milyon somdan. O işi çıkan, piyemirden çıkan senan çıkandın 1 milyon somun memleket tarafından kaplap veriyor. Yine de 1 milyon somun subsidiyen bir yerde daha kalırsa bu bence. Evet de bu ama ülkenin cingillik. O da yani bu piyemirlik dedim. Yaksı oldu. Bizlerim so қолдан келгенше арайылларға барып, нелерімізге, фермерлерге барып, түсіндіру жұмыстарын апаратын министрлік тарапынан басшыларымыз әр күні арайылларда су қарардың мазмұн-мақсатын түсіндіріп, фермерлерді, диқанларды жинап, сондай түсіндіру жұмыстарын семинар қылып көрсетіп алып барып отыр. Бұдан басқа да, мәселен, ауыл қожалығы тарауында пақта жетістіру бойынша мысалы пұқараларымызға бір қатар, яғни фермер дейқаларымызға да бір қатар жеңілдіктер беріліп жатыр. Солай емес пе? Бұл ақындан бір түсінік беріп өтсеңіз. Дұрыс еді. Бұрынлары фермерлеріміз пақтаны жетістіру үшін мысалы жанылмай бәрін кластер тараптан болатын еді, кластер тараптан. Бұл сәл енді не қылмаймыз? Қазір енді кредитлерді турдан-туры жердің балансына қарап жаңағыдай өзінің несі бар, есеп кітаптары бар, соған қарап фермердің турына туры өзінің есебіне кредитке шығатын болып отырды пақтаны жетістіру үшін. Сондай ем жеңілдіктеріміз бар. Енді және бір нәрсені айрықша айтып өтуіміз керек. Осы қабыл етілген қарар тикарында іспермерлік тарауын қолдап-қуаттау бағдарында да бірқатар жеңілдіктер жаратылып отырды фұқараларымызға. Яғни айтатын болсақ, сол кіші бизнесті қолдап-қуаттау комплексті бағдарламасына 320 миллиард сомдық кредит қаржылары бағдарланады деп көрсетілген. Сонымен бірге бизнеске бірінші қадем банк пластик карталары арқылы 5 миллион сомға шекен мотарда 1 жыл мөдетке микроқаржылар беру тәртібі жолға қойылу белгіленген. Бұл хақында кеңірек түсінік берсеңіз. Ассаламу алейкум, бірінші нәрсе. Бұл президентіміздің жаңадан қабыл етілген 66 санлы қарары бойынша бизнеске бірінші қадам, яғни бизнесте істеп жатқан ең бірінші жұмыстарды қайтадан жариялау үшін банктерде 5 миллион сомға пластик карта ашуға мүмкіндік жаратылды. Енгізілді. Бұл үлкен бір жаңалық. Бұл қарар қабыл етілгенде өзім біраз қуанышты болдым, себебі өзім Нөкіс қаласы қыз кеткен ялаты, яғни Гербішова деп айтылады халық тілінде, сол жақта тұрамын. Қоңысларым бар, басқа балалар бар. Үйінде мысалы Гербіш қояды. Бұл не десек болады? Енді олар фирма ашып, жұмысына қанунилаштыруға ілажі жоқ. Сол үшін бұл бизнеске бірінші қадамды сол мұамманың шешімі болды бұл. Президенттің таза қарары, яғни қайтып түсіндірсек болады. Бизнеске бірінші қадам. Банктен бұл жерде ең тикарғы вазипа әр бір шақс, яғни бизнесте басайман деп жатқан ешқа бизнес басар ешқа кеш емес. Бұл жерде бірінші талап 18 жастан 65 жасқа шейін, яғни мехнет қабілетіге ие шақслар бұл қызметтен пайдалануы болады, мүмкіншілігі бар. Салықтан халесе онлайн тәрізді, халесе салық басқармасына барған халда өзін-өзін банк қылыш тұғырысында мағлұматнама алынады. Бірінші нәбетті қылынатын жұмыс, мағлұматнама алынады, соған тикер бір жылдық салық төмелеуі бар, яғни 340 мың сом, бұл ертең жұмыс стажына да жазылады, пенсияға шыққан кезінде пенсия көбірек алуына мүмкіндік жаратылады бұл бойынша. Алуына және не керек болады? Салықтан мағлұматнама алынады, 340 мың сом төлем төленеді. Һәм 5 миллион сомлық карта алу үшін, яғни сұғырта компаниясының кепілдігі алынады. Яғни оған 100 мың сом төлем болады. Ұлым айтқанда 440 мың сом төлем болады вообще. Һәм 5 миллион сомлық карта алынады. Бұл картамен не істеуге болады? Яғни виза карта ашып беріледі. Бұл тек қана Өзбекстан ішінде емес, шетелге барса да виза карта болады.
Yani online konvertatsiya bo'ladi. Xolisi chetda yurib dollarlar operatsiya ishlayotgan bo'lsa, online mobil ilova orqali online so'mga, so'mdan dollarga aylantiruvga bilan bir yaxshi imkoniyat yaratiladi. Endi bu yerda qanday xizmat ko'rsatish mumkin degan savol tug'iluvi mumkin. Bu yerda ham jami aytgandan bo'lsak, 107 xizmat turi bor. Ishini xalagan xizmat turi kiradi. Kimningdir uyini mebelni o'nglov, metaldan buyum istiyor, kirbish quyu. Masalan, uyda ko'pincha tez ushlasadi bu yerda. Lampochka kuyu mumkin, ya'ni masalan, elektr zatlarimiz istemay qolishi mumkin. Soni istab berganda bu ya'ni biz o'zining shaxs o'zining band qilgan shaxslar bu jumlada hammasini endi bundan buyog'ina qonuniy tarzda olib boriladi bu jumlar. Endi bizlar tegarg'inni bilamiz, mas'uliyat cheklangan, javobgarlik cheklangan jamiyatlarimiz bor. Ularda bankda hisob beti bo'ladi, so'ng hamma operatsiyalar hisob betini amalga oshiriladi. Bu biznesga birinchi qadam kredit turinda bank plastik kartasi, so'ng bankdagi hisob beti rolini atqaradi. Ya'ni bu yerda bizlarga ne imkoniyat yaratiladi? Bank plastikini tushgan aqshalar men masalan kimning uyiga bir xizmat ko'rsatib bersam, men plastikni aqsha tastaydi, u yer buning operatsiyasi asad soni hisobidan. Bu 1 yilda 1 yilga 20% dan beriladi, 5 million. Yana bir yaxshi yeri 5 millionni 1 yilda istetib oladi. Aynan 465 mingdan so'mdan keladi, aynan kredit to'lam. 1 yildan keyin agar so plastik karta orqali ko'p jumis ko'p xizmat atqarib, xizmatni ne oladi endi? To'lam olgandan keyin 1 yildan keyin 5 million emas 20 millionga shakim kredit olib imkoniyat yaratiladi. Ya'ni sutib-sutib уже o'zini band qilgandan keyin hamma vaqt o'sib bo'ladi. U yog'ini уже ulkalashtirib, ya'ni javobgarlik cheklangan jamiyat ochib, krupniy biznesga o'tishi mumkin. Rahmat endi yana bir narsani aytdingiz. Albatta bu qarorda ovul xo'jaligi tarafiga ayrimcha e'tibor qaratilyapti. Ya'ni so burunlarim bilamiz bir ayrim so dehqonlarimiz, fermerlarimizning so o'zlarining ko'zlangan o'nimni yetishtiruv uchun qandaydir bir qo'llari keltilik etib bir ovul xo'jaligi texnikalarining kimligidan ülke bir maşkalağa aylandı. Yani so kırmanının jinau vaqtında. Endi qarar menen yani so avul xojalıq texnikalarının sırt memleketlerden alıp kelude de mesela bir qatar jeñillikler, yani jeñilliklen kreditler berilip atıptı. Yani de başka da kolaylıklar jaratılıp atıp. Bu haqqında bir toxtap ötsek. Yani prezidentimizdin 9 apreldegi 66-nji qarar boyunca Qoraqalpog'iston Respublikasından Uzagrolizing tarifinin 160 tane texnika, avul xojalıq texnikalar alıp kelugi kirtilgen, sondan 210 kişinin joharı 60 tane sürüm traktörleri. Yani Puma 210 markalı, T76'nın yukoluk markalı 60 tane sürüm traktörleri. Hem aylamba pulukları 60 tane komplekt geliniyordu bunlar. Hem sondan başka den yegu selkaları bundan 10 tane Germania memleketinde eslep çıkarılgan. 4 katarlı pakta terim maşinası Kıtay memleketinde eslep çıkarılgan. 10 tane lazerli jer tekşilekçiler 10 tane. Дискли баранылар 10 дана булар Бирюни, Амудария, Шымбай һәм Каныкөл районнарында шөкемлештерелде гын хезмәт күрсәтү техник сервис орайларына лизинг асасында, лизинг тикарында алып келинеди. Буларның авыл хуҗалык техникалары ягъни трактор һәм комбайнлар булар 10 ел мөддәткә шигем лизинг тәрҗемә айтылып өтелгәндәй, лизинг асасында 10 ел мөддәткә, ягъни агрегатлары булар, плуклары булар 5 yıl müddetke uzaytırıldı bu karar boyunca. Qosimcha alıp kötsen bolatta. O sözde misal az fermerlerimizden jani alıydı. Sırt elden az internet rojlanğan telefonlardan körödi. Her türlü misal bakka sirip beriş teknika bolar. Baska da teknikalar bolar. Solarda sırt elden sep şargan teknikalarda bu karardan kursetip ötken emunnoy 5 yıldan 5 yılga şekem sep bu misal 2018 yıl sep şargan жоғары өнімді John Deere-ді алайық, сүрім трактор John Deere компаниясынан. Оны алып келетін болса, мен таможни тараптан басқана ешқандай басқана төлемейтін болды. Турдан туры алып келеді. Ондай жеңілдіктеріміз бар. Қарарда да. Сондай ақ шаруашылық, балықшылық тарауына да бір қатар жеңілдіктер беріліп отыр, а? Сондай шаруашылықтан шаруашылық фермерлерге не дейді, залогсыз 100 миллион, 150 миллионға дейін қарадан көрсетіп өткен, турдан тур өздерінің есебіне шаруашылықты рожландыру үшін кредиттер ажыратуын белгіленген бұл қарардың ішінде. Бұл кредиттердің мақсаттылығы қалай, қандай мақсаттылығы жұмсалу керек?
Енді өзінің шаруашылық жөнелісі бойынша мысалы халқымыздың өзінің бір бизнес планы болады. Әр бір жөнелісі балшылық бойынша, шаруашылық бойынша, ауыл қожалықтың қай бір тарауы болса бизнес планы болады бұның. Размещениесі болады сол бойынша. Өзі банкпенен, банктің өзінің несі бойынша, шартнамасы бойынша. Кекарғы ставкасынан аспаған халда, иә? 14%-лік болса керек. Ол енді қарардағы көрсетілген не бойынша болады. Bundan tışqarı balıqçılıq qojalıqlar jumısını nelerden rawajlandıru maqsatında Qaraqalpaq balıq birleşmesi şöylük ministrligi balıq kulleri ham usu birleşmegi balansını ötkeliw nazarda tutulgan dep kerek. Sonda endi obshi Qaraqalpaqstanda barlıq kullerdi Qaraqalpaq balıq sanat MCJ şöylük ministrligi de şöylük ministr atıp tur. Hamme kuller so balıq sanat. Bu masalan bu yani so fermerlerge xalqımızğa qanday jeñillik yaratadı? Yağni usunda şöylük ministrligi Енді фермерлерге неге қандай жеңілдік болғанда бүйеде айтып қойыпты ғой жаңа. Көл қазса, көл не қылса бұған жәрдемдесетіндерді кредит ажыратады. Мысалы, өзінің есебінен қазы көлді оған жаңа кесем жанылғы майлар бірмеле қиыншылық тудырады. Оны қазатын экскаватор ұсыда, ұсы жаңа бизнес план бойынша кредит ажыратылады да. Осы балшықтар ожандыру бойынша. Оған жаңа шабақ алып келу бойынша барлық нелер көрсетіп отырған да. Енді аз достар есептеп өтеміз. Біз ашық микрофон Telegram ашық микрофон көрсету арқылы тікелей эфирде көрсетуімізді алып барып отырмыз. Бүгінгі көрсетуімізде со жақында ғана қабыл етілген президентіміздің 66 саналы қарары, яғни со Қарақалпақстан Республикасының комплексті социал-экономикалық рауаждандыру һәмде халықтың бәндігін тәмилеудің қосымша әлайдар хақындағы тарихи және қарар хақында сөз етіп отырмыз. Әлбетте қарарда және бір Ахмет қарардатығын тарап сонда осы жылдың 1 апрельден бастап Қарақалпақстанға туристер ағымын көбейту һәм оларға қолайлы шәрәтлер жарату мақсатында Стамбул, Нөкіс, Ташкент һәмде Самарқанд, Нөкіс, Стамбул жөнелістері бойынша авиа қатынаулардың да жолға қойылуы белгіленген. Сондай-ақ жаңадан сатып алынып отырған L410 маркалы сол самолетлер ішкі рейстер үшін Қарақалпақстанға беріліп отырды. Бұл да әлбетте сол өздеріңіздегі Мойнақ болсын, емеса Тақтакөпір болсын, алыс аймақтарға сол қатынауға қойылуы белгіленген. Сонымен бірге қарар тикарында қораларымыздың сілермелік субъектілерінің өздерінің жұмысын басылауы емеса жұмысларын кеңейту рауаждану үшін жер орларын ажыратуды да бірқатар жеңілдіктер беріліп отыр. Сол аққында айтсаңыз. Мархамат кеңірек. Ассалому алейкум бәріңізге. Мына республикамызда комплекс социал-экономикалық рауаждандыруға қаратылған бұл 66 саналы қарарда көп тапсырмалар жеңілдіктер берілген. Енді осы қарардың орындалуын тәмелеу мақсатында Экономика министрлік, финанс министрлік жанында кадастр агенттігіміз бар, өзіміз Ташкент. Осы қарардың орындалу тәмінлеу мақсатында тиісті бұйрықтар қабыл етіліп, сол бұйрықтарда тадбіркарларға болсын, сосын бұқараларымызға болсын, жеке тәртіпте тұрақжай, я болмаса студенттікті асыруға жаңа бір жұмыс орнын бастау үшін жер орындарын аукционға қою, жер орындарын, бос орындарын анықтау, қатлаудан өткеру белгілеп берілген. Және бұмен бір қатарда біздердің Бұқара, Урал, Нөкіс, Бенеу, А380 автомагистрал жолымыздың бойынан инфратүзілме объектілерін жолға қою мақсатында бос тұрған жерлерді анықтау һәм оларды тиісті тәртіпте жер электронды автоматтастырған системамызға жүктеп аукцион саудасына дейін саудасына шығару вазипасы белгілеп берілген. Енді бұл жерде аукционға шығарғанымызда халық тікелей барып мына біздерге келіп отыру шарт емес, мына интернет рауажланған жер аукцион платформаға кірсе бағасы бәрі көріліп тұрыпты. Соған қатынасып барып алса болады, өздеріне тиісті күлшілерін аштырып. Бұл жерде мына бұйрықтың орындалуын тәмінлеуінде және бір тапсырма берілген. Қаламыздың орайларында, районларымыздың центрларында емінеуханаларымыздың бос тұрған жерлерін анықтау, оны тиісті әкімет органдарымен, тиісті құрылыс бөлім қанегелерімен анықтастырып, оларды тиісті тәртіпте жер иелерінен белгілеген тәртіпте захираға қайтарып алып, мемлекеттік мүлік сипатында тізімге алып, одан кейін кадастр палатасы тарапынан аукцион платформасына шығару жұмыстары әмелге асырылып жатыр қазір. Дәстүрлі сұрақ Төребай атлы Бұқарадан жетіп келген. Ассаламу алейкум, құрметті студия қонақтары және де жүргізушісі. Экономиканы рауаждандыру үшін қандай іс-әрекеттерді істеп атырсыз және осы уақытқа дейін қандай іс-әрекеттерді көрдіңіз? Көрген іс-әрекеттеріңіздің нәтижесін толығырақ және анық етіп түсіндіріп берсеңіз.
Және алға қойған іс-әрекеттеріңіз қандай? Мысалы, халық бәндігін былтыр, яғни 2023 жылда қаншаға қысқарттыңыз? Қанша пайыз халықты бәнд жұмыспен тәмінледіңіз? Алда неше жылда толық халықты бәндігін тәмінлейсіз? Толығырақ айтып өтсеңіз. Құласы бұқарамыз тикарғы, мемлекетіміздің саясатының тикарғы мақсатының бірін сұрап отыр, яғни халықтың бәндігін тәмінлеу. Бұл бағдарда біз білеміз, соңғы жылдары президентіміздің бір қатар пәрмен һәм қарарлары тикарында әсіресе бұқараларымыздың өзін-өзі бәнд ету, оларға жеңілдіктер жарату мақсатында банктер тарапынан бір қатар тапсырмалар берілген. Оларға жеңілдетілген кредиттер ажырату, субсидиялар ажырату, олардан іскерлік субъектілерін олардың жұмысына қолдау-қуаттау арқылы аймақтарда жаңа жұмыс орындарын жарату тапсырмалары берілген. Сол тапсырмалардан келіп шығатын болсақ, бүгінгі күндегі нәтижелерге бір тоқтап өтсеңіз. Мархамат. Енді сұхарар бойынша айтатын болсақ, алда қойған мақсатымыз бар, төребе. Бизнеске бірінші қадам кредит түрі бойынша Қарабастан Республикасы үшін жәмі 33 миллиард сом мұғданды қаржы ажатылған. Бұл дегені 6600 дана тазадан жұмыс орны жаратылады. Яғни, әр бір қазір бүгінгі күнде салықтан өтпеген жұмыссыз есепланатын адамлар өзінің банк қылғаннан кейін 6600 дана жұмыс орны жаратылады. Осы қарар бойынша бүгінгі күнде 9 февральда қарар шыққан болса, қазіргі күнде біздер 32 кредит шығарылды. Милли банктің өзінен 32 дана уже жұмыс орны жаратылды. Осы қарар бойынша. Халық банкінен бар еді де қазір. Хабарымыз бар. Мәселен, өткен 2022 жылдың 31 август сәнесінде президентіміздің арнаулы пәрмен шыққан, яғни 213-ші саны. Онда бір қатар инвестициялық жобалар қалыптастырылды, аймақтарда олардың орындалуы тәмінлеу бойынша жұмыстар алып барылып жатыр. Бұл бойынша әсіресе көбінесе халық банк тарапынан көбірек кредит қаржыларын ажырату белгіленген, солардан жобалар тасдиқланған. Олардың орындалуы қалай болып жатыр қазір? Ассаламу алейкум. Халық банк тарапынан президентіміздің 213 санлы парманы тиканында кредиттер ажыратылып келмекте. Бүгін күнде дәстүр тикарында істеп шығару һәм қызмет көрсету тарау үшін президент 213 санлы парманы тиканында бір қанша кредиттер ажыратылды. Неше жоба қалыптастырылған? Ұсыныстар келіп түскен? Бұл жерде енді район масштабында дәстүр істеп шығылады. Аз біздер Хужил Халық банк тарапынан 5 юридикалық субъектке кредит мәблағы ажырат берілді. Бұл жерде енді транспорт қызметін көрсету, одан да басқа істеп шығару тараулар үшін кредиттер ажыратылды. Бұнда 7 жыл мүддетке 2 жыл имтиязлы дәуір білен 14% мұқтарында ажыратып берілмекте. Іске қосылған жобалар бар ма қазіргі уақытта? Қандай? Іске қосылған жобалар, жаңа жаратылған жұмыс орындары. Жаратылған жұмыс орындарына келетін болсақ, бұл бойынша мысал үшін транспорт қызметін көрсету бойынша кредиттерімізді ажыраттық. Не деймісің, маршрут бойынша, қызмет көрсету бойынша. Одан кейін тойғана қызметін көрсету бойынша. Рахмет. Демек, нәубеттегі сұрауымыз бар. Нүкіс қаласы, Нүкіс районы. Алакөз фермер қожалығының басшылығы Берді Мұратов, Жұмабай. Содан сұрау жеткелі батыр. Агробанк қызметкеріне дейді. Біздің фермер қожалығымыз ашылғандығына 32 жыл болды. Яғни овыш, палыз, әмде бидай өнімдерін жеткіреміз. 20 гектар жер майданымыз бар. 32 жыл ішінде бір мәрте болса да кредит алмадық. Пақта бидайға берілетін кредит есапламағанда. 10%-лік кредит алу үшін не істеуіміз керек? Мағлұмат берсеңіз. Ассаламу алейкум. Бұл жерде жеңілдетілген кредит бойынша не қылып отырды? Фонд тарапынан ажыратылады. Бұл жерде агроплатформа дәстүрі уже енгізілген. Берді агроплатформа дәстүріне. Бұл қандай фонд бұл? Айтып отқан. Қазір айтамын, ізбен кетпін, басқа. Агроплатформа дәстүрі арқылы мысалға жаңа гектары орташа балбонитетті, сол келіп шығатын балбонитеттен келіп шыққан хасылдарлығы кіргізіледі бұл жерде. Уже 20 гектар майданға
кыргызатынды ойлоном. Бу жерде биылгы нөөсүн 7800 сомдон пактага белгилеп берилди. Энди фонддун Нью-Йорк фондунун биржасынан келип чыккан, котировкасынан келип чыккан алында 7800 сомдон орточо бакасы келип чыкты. Бу жерде платформа аркылуу келгенде бу жерде фермер кожалыгынын өзүнүн электрон имзасы аркылуу, мисалы үйүндө отуруп нөөдө аризаны жиберет банкке. Ариза жибергенде мисалга жер майдаларын көрсөтөт. Мисалы пален гектар жерге пакта егемин, пален гектар жерге нөөсүн эгемин деген маанисти көрсөтөт. Бу жерде энди жеңилдетилген жаңы айтып отурганыбыздын нөөсү фонд тараптан кышлак кожалыгы колдоп-кубатлаш жамгармасы тарапынан бизге ресурс ажыратылат. Ресурс жылдык пайыз мыгдарында, 8% мыгдарында ажыратылат. Бу жерде келгенден кийин 10% мыгдарында шарт берилет. Бу жерде жаңагы айтылгандай арызасына тикарланып арыза келеди. Агроплатформа дастур аркылуу бизге баары дастур, онлайн дастур аркылуу багдарлоо. Сол аркылуу келгенде арыза тапшырылат. Аризасын көрүп чыгылады. Мисалга 3 күн эмес, сол күнү тапшырса, сол күнү көрүп чыгылабыз биздер. Нүгөсүндө арызасына жооп жазылып, мисалга сиздин кредитиңиз макулланады. Уже макулланып берилди баарлыгы. Кредит шартнама имзаланады. Баары бул онлайн дастур аркылуу иштелет бу жерде. Бу жерде имтиязлы кредитти фермер кожалыкларына 14 ай 14 ай дәвргә берилди. Жылы 10%дан пактага. 2 жыл 12 ай имтиязлы дәвр менен. Бу жерде жеңилдетилген дәвр менен. Бу жерде жеңилдетилген дәвр дегенде жаңа 12 айды айтып өткөндө айына пайызын төлөп бару. Основнойын 2 ай мөгдөндө хасылды жыйыстырып болгондон кийин кайтаруу нөөсүнө имканиятлар жаратылып берилет. Бу жерде 14 ай мөгдөн 14 ай мүддөткө имтиязлы кредит ажыратып берилет. Рахмет, демек нөөбеттеги сурообуз Нүкүс району пухарасы Шарипов Рамилден келген. Өткөн жылы президент парманы менен 1 гектар жер аукцион аркылуу 30 жыл мүддөткө алдым. Суу баруу кыйын. Быйыл суугаруу маселесин калай болады? Каналды бетонлайды деген эди, бирок бул жумуш исленбеди. Үлкен канал арнадан ишемиз, суу ишемиз. Сизге тийсин суроо. Энди бул боюнча айтып өтөбүз, баарыбыр суу бармайтын болсо суу бармайтын жер аукционго коюлмайт да биринчиден да. Энди анын мурун суу жолу болгон, азыр суу жолдорун буйрук тек хамме районуларда суу жолун бетонлап атырды. Буну казып, кайтадан сооружениелерин коюп, ашатын жолдун кулактарына дейин коюп, энди бул порага дейин барып калар энди, бирок истелип атырды бул жумуш республикада. Энди бетонлоо жумуштарынан бир токтоп өтсөк да, ошол жерде жана бир дурус айткан экен, акыйкатында мисалы жап салмаларды бетонлоо аркылуу ошол президентибиздин селекторду айткандай сууну бир нече эсеге тежөө, яны манзилге анык жетип баруу таминдөө мүмкүнчүлүгү пайда болот деп. Энди Карагалпакстанда калай кетип атат бул багытта жумуштар? Энди максат ассамблея менен айтып отурупту, амма мен муну жасыратын нече жок. Жылдан жылга суунун таптырмашылыгы, суунун азайып кетүүнө байланыштуу ички һәм центральный каналдарды, сооружениелерди, жап салмаларды бетонлоо жумуштары хамме районубузда, Республика Карпастан Республикасында, не только Карпастан, Өзбекстан Республикасында бойлоп бул жумуштар алып барылып атырыпты. Бүгүнкүнөн азырам давам этип турду бул жумуштар. Реже кандай быйылкы жылга? Быйылкы жылы эми мынакей эгилетин пактанын шоорун жууган башталды. Худай кааласа 23 февралдан баштап сууну берет деп атыпты. Сууга дейм бир нече километр, энди анык цифрларыбыз колумда жок, бирок жумуштар, бартала жумуштар амелге асырылды. Рахмет, демек нөөбеттеги суроо Кара Өзек району Эсим Өзек ауыл пухарлар жыйынынан Алымхан Бердишевден келип атыр. Бердишевден. Быйыл тамарха, яны кыйтак жер үшін Кара Өзек районына Эсим Өзек ауыл пухарлар жыйыны аталык ауылына суу берүү маселеси калай болады? Өткөн жылы суусулуктан эгин убактында писпей калды, суу кешип келген делинген. Буга да менде токтолуп өтөбүз. Суу жана айтканыбыздай бул Бухаранын үйүнө дейм жетип барууга дейм бир канча жана эмне дейбиз бетонлоо, жап салмаларды тазалоо, очистке этүү, баарын эгиске даярлоо жумуштар алып барылып атыпты. Суу бармайт деп айта албайбыз. Энди асен дыйканчылык башталгандан кийин калк катары калк менен теңде иштелет. Калкка суу берилет бул жерде населениеге. Демек жана бир суроо бар. 100 миллион хамда 150 миллион сум гривсиз жеңилдетилген усулда кредиттер алуу атап өтүлгөн.
Бул кимдер үчүн берилди? Бизнес Рожалдан банк. Ассаламу алейкум. Өзбекстан Республикасы президентинин 2023 жылы 14 сентябрдеги киши бизнес субъектилерин үзүксүз колдоп-кутлоо барысында 360 салык карар кабыл этилди. Бунда 100 миллион кредиттер тадбыркарлык субъектилерине, ягъни жеке кесиптерге, өзүн-өзү банк эткен пухараларга hamde dihan kocalıklarına ajratladı. Bu jeñilletilgen krediler degenimiz 100 milyon som grevsiz ajratladı. İslep çıkaruuda kollap-kuatlaw maksatında. Bunda kredit 7 yıl müddetke 2 yıl imtiyazlı dauru menen islep çıkaruu menen şugullanıp atırgan, yağmısa islep çıkaruudu endi şörkülmestiruu menen şörkülmestirejek ispilermelerge üskünele satıp aluu üçin ajratladı. Бул кредиттин жеңилдетилгени Өзбекстан Республикасы Орайлык банкынын кайта ставкасында, кайта мөлчөр ставкасында плюс 4%, ягъни бүгүнкү күндө бул 18% болуп эсепланады, 18%ден. Жана бул кредитке эч кандай грев таминатсыз ажыратылады бул кредит. 150 миллионга келетин болсок, булам ислеп чыгаруу үчүн ажыратылады. Ислеп чыгарып атырган мекемелерге шикизат өнүмлөрүн айланба каржыларын толтуруу үчүн ажыратылады. Bunda bu uluma grevsiz bulmaydı 50%'ne. Yani 75 milyonun 125%'ne grev koyup 150 milyon kredit gedin şikizat alıp istep şarun devam ettirüge ajratıladı. Bunun procenti 18%. Marhamat, kosumşam. Kosumşası var. Yani bu kredit alı üçün keminde 12 ay devamında hizmet etip yatırgan. Hem keminde 3 adamda jumismen təmillegen yuridikalık, yani yuridikalık bulmağan şahslar alalad. Paydanan alalad. Yani degene kredit alıp için keminde 3 milyon jaratıp koygan hem özünde 3 milyon istep atkan adam bolu kerek. Hem bir jıldan beri hizmet etip kelgen bolu kerek. Nöbettiki sorum. Nurjanov İslamdan gelgen Şimbayrovanın bukarası. Jaslarga jer beruu tartipleri kalay boladı? Salga kanday dehkançılık üçin? Jer beruu tartipleri boyunca. Kadastr. 799 санык каминин карары менен Dehkançılıkka arnalgan jerlerde, avul kojalığına arnalgan jerlerde 719 kararı menen Gipraziyem uzdaberler tarafından koyuladı bu. Bizler taraf kadastr palatasından tadbirkarlık, yani kuruluş jumıslarını alıp baruu üçin koyulat. Bunun üçin kayakka müraciət etüü керек? Bul üçin dehkançılık kılamın deyitin jergilikte hakimiyet organlarına joop müraciət kılıp, ondan keyin ol jerler bos emesligin bizler kadastrlar palatası bos emesligin anıklap маалыматын береди. Ондан кийин аны аукционго чыгаруу процесслери 709-санлык карарда белгилеп берилгендей, уздаверлайга мамлекет зертлөө институту тарабынан коюлады. Өбөттөгү суроо Турсунбаев, барлык пайдан келген Кегил районунун бухарасы, азыркы убакта аул кожолугу үчүн эгистик жерлерде суугарлатуун салмаларга суу эсаплагычтары орнотулуп атыр. Бул фермерлер үчүн ба, яки халк өз кыйтак жер суугаруу үчүн аналган ба? Su esaplagычтар энди о коюлуп атырган себеби бар. Бу карарда президентибиздин 5-чи сан карар чыкты, 5-чи январда 5-чи сан карар. Со карарда көрсөтүп койду. Электр насос, электронасос деп, содан суугарган фермерлерге, ягъни жагдай дыйкан кожолукторго сарплаган тогунун 50% мөгдарын мамлекет тарапынан субсидия кылып беретин болуп отурту да, каплап беретин болуп отурту. Сонун үчүн фермерлер ам асыресе насосларына шүчүклер бар, бу боюнча жана да кеңден районолордо түшүнүк жумуштар алып барылып отурту энди. Энди сонуна жана бир нерсе этибар каратуубуз керек да, энди аул кожолугу тарабы албетте биздин экономикабыздын эң тикарга бир бағдарлардың деректерінің бірі есепланады. Сондықтан да ауыл қожалығы тарауын рауаждандыру бұл бағдарда, яғни қазіргі дәуірдегі судың тамтарсылығы дәуірінде мол өнім жетістіру бойынша инновациялық технологияларды тарауға енгізу бүгінгі күндегі тек арғы басылы уазипалардың бірі болып қалып атырды. Яғни суды тежеуші технологияларды енгізу бағдарында, яғни айтатын болсақ, тамшылатып суғару, жауылатып суғару және де басқа да ұсынулар бар. Бұл бағдардағы жұмыстар қалай кетіп атыр республикада бүгін? Hakikaten ama günümü aytıp atırpız ko da suunun nesine pakta ham bide yazılarga tamşılatıp ham jamburlatıp suğaru yani ne oluyor da tamşılatıp jamburlatıp suğaru üskünülüğün korubu atırttı bunlar firmer. Bundan maksat
Суды үнемдеу да? Суды үнемдеу. Суды үнемдеу бу жаңа айтқанымызда жоқарда лазерлі тегістелген адам су үнемдеуші технология керек та. Лазермен тегістелсе жерін тамшылатып суғарса, жамғырлатып суғарса, и қала берсе бұл бойынша қазір өзінің нелері бар, районларға барып жағдай көргізбей семинар етіп, түсіндіктілі жұмыстарын фермерлерге, дихалларға, әр район бойын бұға көрсетіп, әмелиятта көрсетіп жүрді. Мінекі жаңа айтқанымыздай, тамшылатып суғарған фермерге бір гектарына, мысалы, олай алып қарайтын болсақ, 24 миллион сом расход болатын болса, сол нелерін құру үшін бір гектарына. Оған жаңа айтқанымыздай, 50% ба, 70% ба, мемлекет тарапынан қайтарылады, субсидия етіп қайтарылады да, оған жеңілдетілген болғаннан банк тарапынан кредиттер ажыратып отырды болған, тамшылатып сулар бойынша. Жаңғырлатып сулар бойынша. Айтып отырсаң, ілгерілер тамшылап, жаңғырлап суғару технологияларын енгізу мақсатында фермер қожалықтары тарапынан банкке аризамен келіп жүр екен ілгерілері. Қазіргі уақытта енді бәрі енді не қылайын, заманауи технологиялар орнаған өсімде үйінде отырып смартфон телефон арқалы банкке sukredit.uz деген платформасы ашылды, енгізілді Агробанк тарапынан. Sukredit платформасы арқалы ариза жібереді банкке. Аризада енді жіберілгенде мен өсім көрсетіп береді. Мысалы, су жамғырлатып суғару, я бірде тамшылатып суғару істеймін деген өсімде контур өзінің жер майдаларын қойып, суретімен ариза жібереді. Аризаны бір банк ішінде көріп беріледі. Уже көріп шығылады. Уже көріп шығылғаннан кейін ижаби хал алынады. Енді кредит беріледі деген мәнісін беріледі. Бұл жерде енді кредит тарихы онша не емес, бұрын қайтармай отырған нелер болса, жаңағы қайтуы да мүмкін, бірақ ижаби хал алынғаннан кейін бұл жерде аризасы көріп шығып уже беріледі. Неге өтеді? Ирригация бөліміне өтеді. Ирригацияда енді бұл жерде жер майдаларын көреді, жаңағы су. Олар ижаби хал алғаннан кейін енді не қылсам, бұрынғыдай том-том қағаздарды әкеп банкке құжаттарды әкеп жүрмейді, бәрі қазір электрон платформа сапластырып сол арқылы болып бастап жатырды, тамшылап жаңғырлап. Бұл жерде енді 5 жыл мүдетке беріліп жатыр кредит. Ілгерілі 3 жыл болған болса 5 жыл мүдетке. 2 жыл имтиязлы дәуірменен жылдық 14%-дан. Фермерлер енді 2 күн ішінде де алуға болады, 3 күн ішінде де алуға болады өздерінің мысалға үйінде отырған халында смартфон телефон арқылы бұйыртпалар беріп бара береді. Бұл жерде енді бұйыртпа бергенде әмесі жабы қалып болғаннан кейін бұл жерде электрон арқалым таминатшы қарқаналарын өздері таңдайды. Бұл жерде ариза шартнамаларым электрон имзаланады, барлығы электрон имзаменен. Баяғыдай ілгерігідей банкке поручениелер көтеріп келіп жүрмейді, бәрі электрон. Қағаз басылық қысқарту енгізілген қазіргі уақытта біздердің өміріміз тарапынан. Әзіз достар, естелік өтеміз, біз бүгінгі көрсетуіміз арқылы сол ауыл қожалығы тарауы банк системасы арқылы тарау ханикелерімен сөйлесіп жатырмыз. Әнді көрсетуіміздің темасы сол жақында ғана сол президентіміз тарапынан қабылдап етілген 66-шы салы Қарақалпақстан үшін және бір әһметлі болған тарихи қарардың мазмұн мәнісін кеңінен түсіндіру мақсатында сөйлесіп жатырмыз. Демек, нәубеттегі сұрау Полат Яқыпбаевтан келген, Нүкіс қаласының бұқарасы телефон нөмірлерінде қалдырған. Хәкім жәрдемшілері тарапынан жеңілдетілген 14%-лік кредит 18%-ке көтерілді деп жатыр. Не себептен? Хәкім жәрдемшілерінің жаңа айтқанымда 306 салы қарар бойынша. Бұл қарарда көрсетілген жаңағы Өзбекстан Республикасы орайлық банкінің қайта қаржыландыруына +4%. 18%. Жеңілдетілген кредиттер болғанда бұл істеп шығару үшін беріледі де 100 миллион главный. Бұл да 7 жыл мүдетке 24 ай жеңілдетілген дәуіріменен кредит беріледі де. Жеңілдетілген 14%-лік кредит болғанда ол қайта түсінген болуы мүмкін де. Өзбекстан Республикасы орайлық банкінің қайта мөлшерлеу ставкасына +4% деп көрсетілген қарарда. Сол тегерде 18%-тен ажыратылып жатыр бүгінгі күнде. Мысалы үшін біздердің өздеріміздің бизнесті раважандыру банкі мысалында бүгінгі күнде 62 іспеленмелік субъектіне 5 миллиард 900 миллион сомға шекем әр түрлі тарауларды істеп шығару үшін үскенелер сатып алу үшін кредиттер ажыратылды бүгінгі күнде. И және бұдан бұяғына да қазір әр күні банкке іспеленмелер келіп жатыр, арзалар қабылданып жатырды. Енді субхарамыздың және бір сұрауы бар да. Тауық
Алып саклайын десем, пулду колумузга бермейди. Тагытастагы тавык фермага өткөрүп беремиз. Сол жерден тавык аласыз дейди. Маган ол жердин маселен сол тавыклары унамайды. Мен базардан сайлап алгым келеди. Бунун мүмкүнчүлүгү бар мы? Жок, бул карар боюнча тек ислеп чыгаруунун үскүнөлөрү үчүн берилет да, ал тавык, мал кредиттерге бермейди. Мархамат. Президентimizin 55-39 çıkaranlar boyunca ailevi tadbirkar platforması arkalı alınatın kredit boyunca sorup atkan bulunmak mümkün. Bunda ailevi tadbirkar platforması kredit alı boyunca jaratılgan. So boyunca taminatçını smart market arkalı internet magazin desegen boladı. Smart market arkalı taminatçını tanlaydı. Hem soğun pul köçürü zoruma Amerikası şartnamanın online şartnama kılattı özüm. Şimdi bu yerde ötken yılğa deyin 14%'dan ajıratıldı bu kreditler. 2024 yıl 1 yanvardan başlap 18%'dan ajıratılıbatır. Nöbettik soru Şın Bayrağın Bukharası Orınbay Zarlıyıqıptan gelgen. Üydün kasında 47 soçıqtan Sotıqta jerge mölçelengen bağımız bar. Osu bağ üşün salıq töleminde jeñillik bar mı? Biz hazır komersiyalık bağada, yani 3 esede töleb otırmız. Salıqtan kanday jeñillikler bar? Bu jerde özünün turaq jayının kasından irgiles bolgan jerlerden hujjetsiz paydalanıp atkan bolu mümkün bul baktın astındagı jerlerde. Endi hujjetsiz paydalanıp atkan bolgan jagdayda bul öz kezeginde salıq tarapının nizamsız пайдаланымдагы жер деп айтылады. Соған 3 эсе налог төлет, налог чыгады. Енді бұны құжаттастырып болғаннан кейін налог суммасы жаңа өзінің белгіленген суммасына түседі. Ал құжаттанбесе, бұл 3 эсе налог төлеп отыра береді. Оны құжаттастыру үшін оны тек қана бір жол аукцион арқылы, аукцион платформасы арқылы қою керек. Со Kadastr bölümüne müracaat etse, so aytkan onun auksiyonga koyup bere ala mı? Kadastrga müracaat etse de, sosun bul jerde mülk komitet tarapmenin birgelikte bul jerdegi ösüp turgan terek, bak bar dep atırmız go endi. Baktın stoimstar anıklanadı. Ondan keyin bul jerdin jaña bizlerin kanegelem tarapmenin metr kvadratlarını çıkarıp jer elektronga tertip koyup hakimiyettin Auksiyonga çıkarıp beruudu çıkarıp auksiyonga çıkaruudu ısınan kararlar bu sulda tekrarında silip çıkarılat. Nöbettik soru Karaözek rayonundan Däribay Irzabekovtan kelgen. Karaözek rayonundagı Halk Bank'tın Şınbay rayonuna kosup filial kıldı. Niye sebep ekenin bilmey otırmız deydi. Kabarınız var mı? Halk Bank tarapından endi hämme bankta da bolmadı. Transformatsiya Transformasiya jarayanları amalga asırılıp atır. Bir de kos filial degen endi onu anıq ne aytıp atırğan tosun tüsünbedim. Lekin eki bankta kos jibet degen mazmunda qaladı da. Karaözek menen Şınbay rayonun Halk Bankın birleştirdi degen. Yok, hazırda filial aldın filial деп айтылатын еді. Банк несі филиал деп айтылатын еді. Қазіргі күнде трансформация амалға асырылып отыр. Сол неде банк оң орында банк қызметтері мәркезде банк қызметтері орайлары. Сүлкілместіріліп отыр да. Нәубеттік сұрақ Бозатау районынан келген Сапарбаев Жеңіс Байда. Пұқараларға мал жайлауы бипыл беріле ме? Бұл ма жайлаулар беру тәртіптері ақында бір түсіндіріп беріп өтіңіз. Рахмат. Mal jaylaw bipul berilmeydi bu. Şe aytqanımızda rayon hakiminin özining zaxira jerleri boladı. Sonday barıp rayon hakimine xabarlasa bu boyunca toq tusunup beredi. Nöbetdegi soraw assalamu alaykum men Şınbay rayonunun puqarasıman deydi. Jas xojalıqlarga jay salu uchun protsentsiz kredit berilip atır dep estip qaldıq. Sol haqqında ma'lumot berseniz. Bar mı sonda protsentsiz kredit deyi? Процентсиз кредит жок, жай салууга. Жана субсидияларды назарда тутуп аткан болуу мүмкүн. Энди жергиликтүү хакиметке кабарласып көрөдү. Эгер жай салууга десе, банктерде ар банктын өзүнүн кредит түрү болот. Лекин ал коммерциялык кредит түрлөрү болуп саналат. 10 жылга 20-24%.
Lekin jengilletilgan yoki protsentsiz kredit yo'q. Endi so'rinda fuqarolarimizga aytib o'tsangiz-da, masalan, o'zingizning bankingiz misolida aytib o'ting. Usunday joy sotib olish uchun, masalan, joy solish uchun qanday imkoniyatlar va mumkinchiliklar bor kredit olish jarayonida? Joy sotib oluvga imkoniyatlar hozir keng. Sebebi subsidiya beru уже engizildi 2-3 yildan beri. Ya'ni bu subsidiya deganda aldın jaylar 7 yılğa 5 yılğa 7 yılğa boldı. Hazır günde уже 20 yılğa berilib atır jay. Hem subsidiya tekarında, ya'ni subsidiyani kimler aladı? Aylığı ortaça 2,5 milyondan 6,5 milyonğa şeken bolğan ortalıqtağı adamlar üy jayğa mütaj bolğan şağıraqlar subsidiyalı jay alıwna mümkin. Bul degeni qanday jardım körsetiledi? Ya'ni 20 yılğa 18%lıq kredit boladı. Basangıç bedeline 32 milyon som subsidiya ajratıladı. Hem özü jaydın ulumalık bahasının 5% tölemin töleydi. Hem 18% 20 yılğa bolğanı menen birinci 5 yılğa ol tek qana 10% töleydi. 10%dan joqarı qısmını kompensasiya hesabında memleket tölep berildi. Bulan bir ülken jengilik. Yani boğan tüsü adır 5 yılğa 10% kredit, qalan 15 yılına 18% bolıp ketedi. Birlemçi bazar üçün. Birlemçi bazar üçün bolsa. Jaŋa qurulup atqan köp qavatlı kvartiralar üçün. Ал екілемші базар үшін қандай мүмкіндік? Екілемші базар үшін екілемнен бірлемші базарда себебі біздер субсидия тек қана бірлемші базар үшін беріледі. Екілемші базарға субсидия ажыратылмайды. Шынаубеттегі сұрау Шымбай районы бұқарасы Тазғар ауылы бұқаралар жинап тұрған дейді. Аймағымда жайласқан Аллаяр Абдулла фермер қожалығында 7 гектар бидай жерме жаңғырлатып суғару бойынша әмілі жәрдем керек. Жаңғырлатып суғару бойынша қандай әмілі жәрдем керек екен? Енді қандай жерден бере аласыз? Яғни бұл бойынша жа агробанк толық түстік беріп өтті деймін бе? Жаңғырлатып, тамшылап суғару бойынша банк тарапынан азыр түсініп отыр. Кредит есебінде. Кредит есебінде да. Бұлар фермер тур түсіну керек та, фермер қарарды көрсетіп қойды. Міне, тамшылатып, жаңғырлатып суғаруда жаңа таминатшы қарқаналар қазір әмбе районларда бар. Барып, бұл семинарлар өткізіп түсіндіріп фермерлерді шақырып, фермерлерді келген фермерлер кеңінен түсініп алып құрба матырыпты да. Бірақ жаңағы айтқан өткеніміздей, бір гектарға, мысалы, не қалатын болса, 24 миллион сомынан не қалатын болса, бұл банк тарапы бар, анық сипырлар. Соның жа 50-70% өзіне субсидия қайтып отыр. И оның алдын несі, 2 жыл жеңілігі бар да. 2 жылда бұның тек бір пайызын ба, сондай бір затын түсіндіріп беріп, агробанк шыққан кредиттің несінің да. Пайызын төлеп барады. Пайызын төлеп тұрады да. Сондай таминатшы қарқаналар тарапынан бұл жұмыстарын істеніп отырды. Әубеттегі сұрау Нөкіс районының бұқарасы Жұбаев Серіктен. Жасым 29-да жеке ісшілермен пал хәрешілігі бойынша дейді. Елу құтыны кеңейту үшін 100 миллион сум кредит сұрап едім. Бұны төлеп пайыз төмен, яғни төмен процентте алу тәртіптері қалай болады? Бал істеп шығаруға құтылу үшін алады ма? Сұрау қандай, процент қандай деп жатыр? Енді ол ең төмен процентті алғысы келіп жатыр жеңілдік. Енді сол бүгінгі күнде бағана күні менен сол айтып отырған 360 салық қарар бойынша алса болады, паларын істеп шығару мақсатында. Бұл 18% болады кредиттікі. Бұл жеңілдетілген сонда 2 жыл дауамында, міне, имтиязды дәуірі болады да, 2 жыл дауамында тек жеңілдетілген дәуірі процент төлеп жүреді да. 100 миллион дегенде 100 миллионның бәрін алу шарт емес. Мәселен, 4 құты неше сом тұрады? 20 миллион болса 80 миллион алуға ақысы бар. Сол 80 миллионды алып, 2 жыл дауамында имтиязды дәуірменен уже инфляцияның есебімен имтиязды дәуірменен жеңілдетілген болады да. Және бұған мысалы әр қандай осы бүгінгі күнге шейін мындай 100 миллион сомдағыдай кредит гіреусіз берілмеген да. Әр қандай кредит, мәселен, 100 миллион кредит алатын болса, әр қандай коммерциялық банк 125 миллион сомдық кредит таминатын сұрайды. Бұл кредит түрінде ешқандай таминат болмайды. Гіреусіз. Гіреусіз болады. И 12 ай болған болу керек, жеке кәсіпкерлермен өзін-өзі банк еткен бұқаралар болса. Егер өзін-өзі банк етіп, мемлекеттік тізімге өткен болса, оған 50%-ын пластик картасын салып беру арқылы кредитті ажыратсақ болады бұл бұқараға да. Сол кредит түрінен пайдаланса болады ол. Рахмет. Және бұл кредитке қосымша және бір жыл дауамында дегенде көп адам түсініп қалуы мүмкін, бір жыл дауамында істеп тұрған деп. Бұл кредиттің тәртібінде, не дейді, айланба қарыз, обороты дейміз ғой. Бір жыл дауамында оборот болған болуы шарт емес. Мәселен, ашып болып, бүгінгі күнге дейін жүргізе алмай отырған фирмалар болуы мүмкін. Оның пұл айланбасы, банктегі пұл айланбасы сұралмайды.
Mesela nolovoy firma, nolovoy misal, aş bol, ulma, jums istemeyken, hesap betinde aylan bağın jeke isplenmeliler bolsa, budan büyağına so kreditte alıp istep ketu üçün de so kredit turu berledi de. Rahmet Berek, nöbettegi sorak, Törtkül rayondan Huday Bergenov, Allan Bergen'den kegen, jasım 65'te, şarvaşlıq üçün 5 milyon sum kredit alı üçün kanday hüjetler kerek boladı. Делинген экен. Ша бизнеске биринчи кадам сурап атырган экен. Ооба. Мында жерде айтылган 18 жаштан 65 жашкача да. 65 энди сондай түшүндүк айтып өтө берейик. Яны чарбачылык болот болсо 5 миллионга кой эшик сатып алууна болот энди. Маалымыз керек. Жандай, салык биринчи навбетте салыкка барылады. Салыктан өз-өзүн банк кылган хакканда маалыматнама алынады. Хам десе 340 000 сом бир жылдык салыкка дарама салыгы төлөнөдү. Hem kim banka müracaat etse banktakiler Visa plastik kartı açıp veriledi. Hem de Visa plastik kartasına 5 milyon som harcı tutup veriledi. Nöbetteki soru. Assalamu alaikum. 10 soğut yer için üy aldı kıyta jelerge yer astı su şıgar uşun. Yani baspa kran uşun subsidiya berileme. Bu kıyta jer bu uzun günün alında kıyta jer uşun ja aytamız o. Buraboy kazdırada bu Қазір ұшынан мүйірде, бірінші, әр бір затты істеу үшін, жаңа айтып өткенімізде, Симета проект болады да, бұда. Симета проект. Суды қаруды, ұйырды, бірінші, гидрогеологиске құласасын алып, ұйырды аңқатады, ұйырды қандай, егінге ашы, дүші су болады, ашы су болады, жарамлы, жарамсыз деген құласа алынады. И, неше метрден осы шығады. И, осы шыққан судың өзі, қанша гектар болсын, сотек болсын, жерді суғару үшін тәмілдей алады. Сонда құласа Симета проекті істенеді. Сөйтіп Таминаш қалқанаға береді. Таминаш қалқана тарапынан қазып бергеннен кейін, мысалы 30 метр болса, 30 метр, 50 метр болса, 50 метрден шыққан сулар сол жазылып, бұған субсидия беріледі дей жақпан да. Демек, нәубеттегі сұрағымыз бар. Шымбай районының пұқарасы, Тағжа бауыл пұқараларының тұратын Бейімбетов, Оразбай боламан дейді. Менің сұрағым, нызамсыз салынған жайларға кадастр хүжетлері беріле ме? Президентіміздің Қарбастан Республикасының болған сапарында ең ақырында 119 саны парманды имзалады, қол қойды. Яғни, бұл жерде бұл парманның ахметі 2018-ге дейін салынған, бірақ хүжетке ие болмаған тұрақ жайларға кадастр Кадастр паспортын шәкілдендіріп беру, жерге болған құқын тікілеу нәзерді ұсталғанда. Енді бұл бойынша инвентаризация қатылау жұмыслар алып барылып, 119 шыққаннан кейін тиісті 40 мыңнан астам тұрақ жайлар анықланды. Сол тұрақ жайлар 40 мыңнан астам анықланған тұрақ жайлардың қатарына кірген болса, тез арада кадастр құжатымен тәмінленеді. Егер бірақ бұл 40 мың 40 мыңға жақын бұқаралардың жаңа тұрақ жайларының списігіне, яғни ұрайқатына кіртілмеген болса, бұл оған құжет беру нәзір тұтылмаған. Себебі қазір бір алдау жолыларыменен да 2018-де емес, 15-те салдым деп, 2023-те салып атқан имараттарым келіп тұрда қазір, жасап атыптын деп. Сонда имараттар болса берілмейді. Әлбетте бұл да сіз жаңа жоғарыда айтып отқаныңыз парманым сол президентіміздің Қарақалпақстанға болған бір этибары. 43 мыңнан зият меніңше. 43 мыңнан зият қаралардың. Ол енді бұл бағана 66 саны қарардан айырмашылығы жоқ деп ойлаймын. Мысалы Қарақалпақстанның беріп отқан біздерге қараларға болған бұл ынтиязы. Енді әлбетте енді Апуай көзқараспен қарайтын болсақ, 43 мыңнан зият деген соншама нысандардың сол мүлікке болған құқығының тікленуі да, яғни. Тікленуі. Әлбетте бұл құжет болмаса, оны я сата алмайды, я мирас қалдыра алмайды. Өзіндік емес бұл. Демек, нәубеттегі сұрағымыз бар. Хамидуллаев Байдулладан келген Қалдыкөл районының бұқарасы. Райондағы халықтың үй алды қиыртақ жерлерінен шыққан өнімдерді базарға шығарады. Бұл азық-ауқат өнімдерінің бағасының арзан болуына себеп болады. Енді осы өнімдерді жетістіріп отырған қиыртақ жер иелері үшін қандай жеңілдіктер бар? Субсидия, кредитлер банктер тарапынан беріледі ме? Ауыл қожалығында қиыртақ жер иелері үшін. Я бұны жа республика фермерам дихан қожалықтардан тамарқа жерлерді қолдап-қолдау кеңесі бар. Бұл кеңес тарапынан
her bir rayonda bölümleri var bu respublikada bu kengesin su her bir rayonda bölümlerine varıp müracaat kılıp söylesip özünün nesine bir cevabını alsa bolada bu boyunca. Bank diye var mı aslında kreditli sunday paralarımız için jeñilletilgen? Her bir aylık tadbirkar boyunca. Dihançlık pensiyon olanaman degen. Her bir aylık tadbirkar boyunca alsa bolada 3 yıl müddetke hazır 18%'dan onun için su özünün mahallesine bekitilgen hakim jardımçısına айтсасу hakim jardımçısı üyrem çıkıp so boyunca tavsiyenama beredi. So boyunca banktan kredit alsa boladı. Өмірбай Сейдуллаевтан Қараөзек районы Бұқарасынан келген ауыл қожалығы жерлерін тегіслеу үшін Агробанктен кредит шықпай атыр. Басқа фермерлерге кредит шығып атыр. Түсінік берсеңіз істемеген. Енді бүйерде лазерлі жер тегіслеу бойынша сұра берілген. Бүйерде лазерлі жер тегіслеу үскенелерін алу бойынша біздерде енді шартнама жасалған шет елдің өзінен рубльде ресурс алып қолынған. Сол ресурсқа тикарланып, әр бір фермерге банк тарапынан аризамен мұрағат қылынғаннан кейін аризасын үйреніп шығып, бұл жерде енді рубльде беріледі. Рубльде кредит ажыратыламыз. Шетел валютасында. Шетел валютасында, сырт ел валютасында. Сырт ел валютасында ажыратылғанда, бірақ 5 жыл мүддетке, бұл жерде де 2 жыл имтиязлы дәуірімен жылдық 17%-дан. Бұл жерде лазерлі жер тегіслеуге де келген өсіні аризамен мұрағат қылған үйреніп шығамыз, бірақ қазіргі уақытта іркіншісіз жауап беріп отырмыз сол кредитлерін. Рахмет, хайқатына мәз достар. Неке біз бүгінгі көрсетуіміз давамында сол мемлекетімізде амелге асатын реформалардың ішінде ең текарысы Қарақалпақстанға қаратылып отырған айрықша этибар. Бұл бағдарда қабыл етіліп отырған президентіміздің пәрман һәм қарарларының мазмұн мәнісіне әһмиеті һәм де әмелдегі бір нәтижелері хақында сөз етіп отырмыз. Әлбетте бұл да игілікті істерден көзделген бірден бір мақсат осы елде жасап отырған әрбір бұқараның тұрмысынан разы ету, олардың сол елде бүгінгі мемлекетімізде әмелге атқан саясатларға болған саясатқа болған мүнәсібетін өзгерту. Яғни айтатын болсақ, бүгінгі күннен разы болып жасауын тәмелуге қаратылғандығымен әхметлі болып атып та, жоғарыда біз бүгінгі көрсетуіміздің тикарғы темасы болған 66-шы салалы қарарда бұл бағдарда әмелге асырып отырған ләжілердің дауамы деп айтсақ болады. Әлбетте бұл бір қарардағы көрсетілген жеңілдіктерді, имканиятларды біз көрсету дауамында оны бәршесіне тоқтап отырудың имканияты жоқ, себебі бұл жерде имканиятлар жүді көп, жеңілдіктер жүді көп. Дегенмен бір нәрсе анық, бұлардың бәршесі әлбетте әр біріміздің келешегіміз үшін қызмет етеді деген сенім бар әмемізде. Осының менен бізге ажыратылған уақыт жұмағына жеткенлігін мәлім етіп атыпты. Демек келесі көрсетулерде ашық микрофон көрсету арқалы көріскенше, сау саламат болыңыз.